Бүгін Оңтүстік Кореяда салтанатты түрде ашылған 23-ші қысқы олимпиада ойындарына Қостанайдан 3 спортшы қатысады. Бұл өңір тарихында бұрын-соңды болмаған жетістік. Дүниежүзілік додада сынға түсетін саңлақтарды қолдау мақсатында облыс орталығында бұқаралық шара ұйымдастырылды. Біздің тілшіміз Абылай Малданов дәл қазір осы жерден тікелей байланысқа шығып тұр. Абылай, қайырлы кеш, сөз кезегі өзіңізде. Кеш жарық, Марал. Оңтүстік Кореядағы олимпиада дәуірі қостанайлықтардың да делебесін қоздырғандай. Мен тұрған спорт сарайына еңбектеген баладан еңкейген кәріге дейін жиналыпты. Жанкүйерлер қатарында конки спортынан әлем чемпионы атанған алғашқы қазақстандық Денис Кузиннің әжесі мен шаңғышы Виталий Пухкалоның жұбайы да бар. Руднилық шорт-трекші Анастасия Крестованың да тілектестері жетерлік. Жаңа ғана жерлестер ел үмітін үкілеген спортшыларды бейне жазба арқылы көріп көзайым болған жайы бар. Ал бүгінгі шара бір жағынан қайырымдылық мақсатта ұйымдастырылып отыр. Мұнда белгілі спортшылармен қатар ата-ана қамқорлығынсыз қалған тұрмыс жағдайлары төмен отбасылардың балалары да шақырылған. Барлығы 160 конки тегін таратылып 200-дей жұп мұз айдынына шықты. Ортақ ниет 4 жылдықтың басты додасына додасында жарыс жолына шығатын жерлестерімізге барынша қолдау білдіріп олардың рухын көтеру. Дәл қазір менің қасымда Қостанай облыстық жоғарғы спорттық шеберлік мектебі директорының орынбасары Қанат Нұрпейісіп тұр. Қанат Әсетұлы, жалпы біз Денистің жетістігімен мақтанамыз, бірақ дәстүр жалғасып жатыр ма? Резервтің жағдайы қалай? Біздің балғындардың спортпен айналысына қаншалықты жағдай жасалған? Жалпы Қостанай облысында жағдай жақсы кіріп келеді. Осындай спорт сандары көбейіп жатыр. Ең іріктелген балалар біздің Қостанай облысы жоғары спорттық шеберлігі мектебіне келеді. Мектепке 15 спорт түрі 150 спортшы айналысады. Мынау бүгінгі олимпиада қатысып жатқан спортшылар біздің мектебінен. Оларға жеңіс тілейміз. Рахмет, лайым. Еліміздің көк байрағын биікте желбірететін жастарымыз көп болғай. 23-ші қысқы олимпиада ойындары отандастарымыздың бабы мен бағы қатар шаққан жұлдызды жарыс болсын деп тілейік. Ал спортшыларды қолдау шарасы әлі де бір сағатқа созылатын болады. Астана. Рахмет. Тікелей эфирде болған әріптесім Абылай Маудан, жаңалықтарымызды жалғастырсақ.